Бүгін халықаралық қар барысы күні. Еліміздің мемлекеттік символына айналған сирек жыртқышты өткен ғасырдың 78-ші жылы қызыл кітапқа енгізген. Жер бетіндегі ілбістер мекендейтін 20 аймақ болса, соның екеуі Қазақстанда орналасқан. Бұлар Жоңғар Алатауы мен Іле Алатауы. Бабаларымыз Бекзат аңның қасиетін әу бастан жоғары бағалаған. Барс бейнесі Алматы қаласының гербінде де бейнеленген. Жалпы әлемде 4000-ға жуық қар барысы бар. Айрықша қорғауға алынған жыртқыштың бұл түрін сақтап қалу ғаламдық мәселеге айналып отыр.